табылды. Өзінің айтуынша, мына ең 87 жылы, когда 86-та ана студент 90-да оқудан шығып, 87-те мына әкесін осы үйге берген, үкімет бергенде, жаңа ремонт кез болып жатыр дейді. Сол кезде мен жерде ремонтта осы шифонер болды дейді. Сол кезде гитар деген алған шығып, Бұхарлы Мақатаевтың өлеңін алып, нота мен сен деген гитарға қарап, осы айнаға қарап, сол ән туды дейді. Осы айнаға қарап шығардым дейді. Бұхарлыдың жаңа нота мен сен осы айнаға қарап сол ән туды дейді. 87 жылы декабрь деп Таулы айтуы. Негізі осы үйде көптеген әндер дүниеге келген. Ұнатамын мен сені деген менен, көрмегенді басқадан сенен көрем. Өз обалың өзіңе, өзіңнен көр. Ғайып болсам бір күні егер деме. Ұнатамын мен сені, арманымда еңселі, өмірімнің өлшемі ұнатамын. Жалпы әкемнің әндерінің ішінде біраз әндер ұқсас келеді, соның бірі заман ездер. Октябр таңы арайлап атты, нұрлы еді қандай таңғы қыр. Шапағын шашқан большевиктердің жалауларындай қан қызыл. Тамаша таңмен таласа тұрып, адасты қанша сан тағдыр. Тамаша таңмен таласа тұрып, жарасты қанша сан ғұмыр. Деп келетте, ол ән Асан Қайғына аңсау дейтін әнге өте қатты ұқсайды. Әзелден біздің бабамыз шіркін болған ау сір ақыр кезбе. Даламның шетін шиырлай берген, тайпалар кезіп жылды өзге. Дендерім менің, кең жерім менің, көлдерім қырат белдерім. Асан Қайғы атам өтіпті сене, жер ұйықты деп бір кезде. Деген әнге өте қатты ұқсайды, бұл буындары да әндердің түсуі де. Барттың шығармашылығында екпіні, буыны, музыкалық стилі жағынан ұқсас әндер баршылық. Мәселен, Сәйгүлікпен табылдың әні, Наурызбен солдат сағынышы атты әнінде ортақ тінді жазбайтан есіз. Табылды оқуға қайта оралып, әдемі әндері студенттер жатақханасынан әуеге қалықтады.